Ең үздік озық және тиімді технологиялар Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін сауданың мерзімін ұзартып, кітап оқиымыз. TikTok әзірге сатылмайтын болды. Бұған дейін айтқанымыздай, Америка президенті Трамптың әкімшілігі 27 қарашаға дейін әлеуметтік желі өкілдеріне уақыт берді. Әйтпесе TikTok-тың жұмысы бұғатталы делінді. Бірақ қытайлықтар да қарап жатқан жоқ. Осы күнгі дейін ел үкіметіне талай арыз жазған. Бірақ жауап жоқ дейтін. Енді Bloomberg пен Reuters агенттіктері жазып көрсеткендей, сотқа жазылған арызды соңғы мерзім 4 желтоқсан деп көрсетілген. Шетелдік инвестициялар комитетіне TikTok-тан түскен өтінішті қарау үшін уақыт керек. Сатуды кейінге шегерудің себебі осы болса керек. Бірақ TikTok-тың Америкадағы қызметін бұғаттау немесе шектеуді ұзартуға болатын басқа да тәсілдер бар. Ендеше бизнесті сату келесі жылға қалып жатса, таңғалмаймыз. Қабырғадағы кітап. Қазір YouTube пен TikTok-тан бас көтермейтін жастар үшін оқуға деген қызығушылықты оятуы тиіс жобалар көптеп жасалып келеді. Соның бірі қабырғадағы кітап. Бұл Петропавл мектептерінде қолға алынған жоба. Білім ағашы интерактивті кітапхана немесе кітапқа ұқсаған тақта. Бұл өнертабысты әрқалай атайды. Кітапты цифрлауға бірнеше апта кетті. Суретшінің креативті ойлары қажет болды. Енді міне шағын кітапхана дайын. Бұл панель оқушылар үшін арнай жасалған, енді олар кітаптарды сканерліп өқи алады. Мұнда интерактивті кітапхана Петропавлдың бірнеше мектебінде бар, олар оқушылардың көз алдында. Сабаққа жүгіріп бара жатып, кітапты ұмытып кеткенін есіңе түсті ма? Міне керемет, панельге жақындап жүктеп ал. Қазір цифрландыру заманы ғой, оқушылар үзіліс кезінде ұнаған кітабын сканерліп телефон арқылы оқи береді. Абай, Джек Лондон, Пушкин. Мына қабырғаға әдебиет классиктері жинақталған. Мұнда қазақ, ағылшын, орыс тілінде де шығармалар бар. Ол үшін арнайы бағдарлама жүктеу керек. Кейін телефонды интерактивті тақтаға жақындатқан кезде сілтемені көреміз. Оны бассақ, ертегі шығады. Қазіргі уақытта цифрлық кітапхана орында 150 кітап бар. Мүмкін олардың саны артар. Өйткені жобаға деген қызығушылықтың бары байқалады. Күннен жеткен нейтрино. Италия ядролық физика ұлттық институтының зерттеушілері жұлдызды физикадағы маңызды теориялардың бірін растады. Олар нейтриноны табалған. Олардың тарихы жұлдыздардың пайда болу кезеңінен басталады. Ғалымдардың пайымынша бұл нейтрино күннің ортасындағы оттегі, азот пен көміртегі синтезі нәтижесінде пайда болған. Италияның Барексино нейтрино детекторында бір топ ғалым жұмыс істейді. Олар жан-жақтан жиналған. Негізгі мақсат күндегі термоядролық реакция нәтижесінде протонды циклден пайда болған нейтриноны анықтау. Жақында ғалымдар CNO кезең нейтриносының сигналын тапты. Ол сутегінің қоспасынан тұрады. Және оттегі, азот пен көміртегінің атомдары бар. CNO кезең күн үшін түк емес, есесіне жұлдыздар арасында оның маңызы арта түседі. Түсіндіріп өтейік. Өте жеңіл болып келетін нейтрино ешқандай затпен байланысқа түспейді. Күннен жерге нейтрино ағынмен келеді. Барлық объект арқылы оның ішінде адам денесі арқылы өтеді. Ал нейтрино детекторы соларды аулауға арналған, бірақ оның өзі аз уақытқа жарқ еткен нейтриноны анықтай алады. Борексино 300 тонна сұйық сцинтилляторды қолданады, олар 2200 фото көбейткіш арқылы сканерленеді. Қазір біртіндеп жұмыстары алға басқанын айту керек. 2010 жылдары біраз жаңалық ашылды, бірақ биыл жоба жабылады делінген еді. Енді ғалымдардың CNO кезеңіндегі нейтриноны табуы жобаны жалғастыруға түрткі болуы мүмкін. Әзірге осы, Хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасына айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында. Келесіде көріскенше.